Менің 2 оқушы қызым бар, 9-шы сынып оқиды, химияға келеді маған. Олардың мектепте химиядан олимпиадаға қатысайын десе, өте жақсы олимпиадаға қатысуға болады, себебі мен сабақ беріп жатырмын ғой химиядан оларға. Өте ақылды қыздар. Химиядан олимпиадаға біз қатысайықшы десе, мектептегі химия мұғалімі ол сыныптан ұлдарды таңдап алыпты, және де егер де ол ұлдар химияны қыздардан жақсы білсе, ешқандай менің айтарым жоқ, мен келісемін. Бірақ ол мұғалімнің айтуы бойынша ол ұлдар химияны жақсырақ білетін болғаны үшін емес, ол ұлдарды, себебі ер балалардың білімі математикалық, физикалық, химиялық білімге, яғни осындай пәндерге олардың миы жақсырақ істейді, ұлдардың миы көбірек жетеді, сондықтан мен ұлдарды алам деп айтыпты қыздарға. Және осындай стереотиптер өте көп. Сол стереотиптер жайлы сөйлесейік деп шештім. Ал өзі еркек мұғалім ба, әйел мұғалім ба? Әйел мұғалім. Ол мизогиния, ішкі әйел бола тұра, әйелдер жаратылыстану ғылымдарына әйелдердің миы жетпейді деп айтып жатқан. Және бұл 2 есе артығырақ күрсінтеді. Әрине.